12 ақпан мен 20 ақпан 2024 жылдың аралығында Маңғыстау облысы көлемінде есептегі тұлға жедел сауықтыру шарасы жүзеге асырылуда. Есептегі тұлға іс-шара барысында ішкі істер органдарында есепте тұрған тұлғалармен еркін тақырыптағы бас қосу кездесу өткізілді. Кездесудің барысында есептегі тұлғалармен заңнамалық тұрғыдағы, әлеуметтік тұрғыдағы және қоғамға оңай бейімделу мақсатындағы туындайтын әртүрлі түйткілді сұрақтар бойынша консультациялық, заңнамалық тұрғыда көмек көрсетілді.